қазір елімізде тоғыз өңір қызыл аймақта тұр олар Нұрсултан, алматы шымкент қалалары мен ақмола батыс қазақстан қарағанды қызылорда павлодар және жамбыл облыстары ал алматы шығыс қазақстан ақтөбе маңғыстау және атырау облыстары сары аймақта әзірге тек түркістан солтүстік қазақстан және қостанай облыстары жағдай тұрақты ел бойынша кеше тағы 2076 адамның вирус жұқтырғаны анықталды ал вирустық инфекция белгілері бар пневмонияға 10 адам шалдығып үш науқас қайтыс болған қазір жалпы 45 мыңнан астам адам індеттен емделіп жатыр